Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясының үрмелі ағаш аспаптар квинтеті Италияның Пезаро қаласында өткен халықаралық музыкалық байқаудың жеңімпазы атанды. Аталмыш дода биыл алғаш рет онлайн өтті. Көрермендер мен қазылар алқасының назарына ұжым аспаптық жанрдың ең күрделі классикасы болып саналатын туындыларды ұсынды. Олардың арасында Клод Дебюссидің «Вереск», Жак Эбердің «Үш пьеса», Николай Римский-Корсаковтың «Полет шмеля» және Александр Цемлинскийдің юмореска композициялары бар. Бұл біз үшін, филармонияның ұжымы үшін үлкен қуаныш. Қазақстан Республикасының орындаушылық шеберлігіне бүкіл Италия елі оң бағасын берді. Бұны біз зор мәртебе санаймыз. Байқауда үздік атану үшін біз бар күш-жігерімізді жұмсадық. 20 жыл бұрын негізі қаланған ұжымның қоржынында басқа да белді байқаулардың жеңістері бар. Атап айтқанда артистер Францияда Андрей Томази атындағы халықаралық байқауда құрмет грамотасымен марапатталды. Және Белбранд Эворд 2016 халықаралық музыкалық байқауының лауреаты атағына ие болды. Сондай-ақ квинтет өнер сөр қауымен байланысты нығайту мақсатында Филармоник онлайн жобасы аясында желеде қызықты концерттер өткізіп келеді. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде қазақстандық суретші авангардшы Сергей Калмыковтың туындыларын қайта қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Қылғалам шебері кенеп ретінде өз еңбектерінің кері бетін қолданғандықтан жаңғырту жұмыстары картиналардың көркемдік құндылығы есепке алына отырып жүріп жатыр. На картоне «Звездная чаша». «Звездная чаша» деп аталған картон қағаздың бұрыштары бүлінген болатын және де күрделі жарылу конфигурациялары байқалды. Біздің негізгі мақсат картинаның алды мен артқы жағын қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілгені білінбейтінде етіп істеу болды. Жұмыс процесі қызықты өтті деуге болады. Осыншалықты құнды картинаны алғаш рет көргендегі оны қолға алғандағы сезімдерді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Қазір оқшаулану жағдайында Анна Степенко Калмыковтың тағы бір туындысы «Девушка за работой» атты құнды картинасын қайта қалпына келтірумен айналысып жатыр. Аталған шығарма өткен ғасырдың 80-ші жылдарда жаңғырту жұмыстарынан өткен болатын. Алайда еңбектің негізі бұзылу қаупі алдында тұрғандықтан мамандардың қолына қайтадан тапсырылып отыр. Жұмыс процесі екі аптаға созылуы мүмкін. Кейін картина осыған дейін сақтаулы тұрған музей қорына жіберіледі. Лондондық филармония оркестрі желіде концерттер береді. Оларды ұжымның YouTube желісіндегі арнасынан көруге болады. Музыканттар Джон Уилсонның дирижерлігімен Сен-Санстың виолончельмен оркестрге арналған концертін орындады. Ұжыммен бірге жас виолончельші Шеку Канны Мейсон шеберлігін паш етті. Өнерпаз 2018 жылы Ханзада Гарри мен Меган Марклдың үйлену тойында өнер көрсеткенімен белгілі. Корольдік мерекеден кейін британдық жас таланттың алғашқы альбомы классикалық чарттарда топ жарып 100 000 дана көлемінде сатылған болатын. Айта кетейік, Шеку Канны Мейсон BBC нұсқасы бойынша 2016 жылдың жас талант атағына ие болды. Мариин театры көрермендерін YouTube желісіндегі ауқымды концерттермен қуантып жатыр. Театрдың концерт залында маэстро Валерий Гергиевтің жетекшілігімен брас ансамбль өнер көрсетті. Кеш бағдарламасына үрмелі мыс аспаптарға бейімделген классикалық шығармалар енген. Музыканттар Хаванчина операсынан «Рассвет на Москве реке» шығармасын және Александр Бородиннің «Князь Игорь» операсынан «Половецкие пляски» туындысын орындап шықты. Жарқын концерттің көркін әзіресе келтірген Жорж Бизенің «Кармен» суитасы болды. Әйгілі виолончельші Степан Хаусер өзінің YouTube арнасында жаңа бейне баянын жариялады. Музыкант норвегиялық композитор Рольф Ловландтың «Song from a Secret Garden» туындысын ұсынды. Әуезді әуенді виолончельші өз отаны Хорватияда, Крка ұлттық саябағында орындады. Айта кетейік, Степан Хаусер әлемге өзінің YouTube желісіндегі бірегей бейне клиптерімен танымал.